Türkistan'da tonguş ret Nur Otan partiyaşılık ırktev primerizge tüsüp jatkan ümitkerlerdin alğaşkı legi debatka tüstü. Bulardın qatarında Kazakstan Respublikası Parlamenti Mäjlisin deputattığından ümitkerler Bulatbek Abdurasilov, Ikram Kasımjanov, Saltanat Rüstemova, Dәрібай Нәлібаев, Мәдине Абдукадирова өздерінің сайлау алды бағдарламаларын баяндады. Ең алдымен медицина саласының қызмет көрсету сапасын арттыруға ықпал ету және дәрі-дәрмек бағасын қадағалау. Сондай-ақ әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға қолдау көрсету, атап айтқанда көпбалалы отбасынан шыққан балаларды тегін білім квотасымен қамтамасыз ету, сондай-ақ кәмелетке толған жастағы жұмыс істей алатын азамат пен азаматшаларды жұмыспен қамту. Сондай-ақ белгілі болғандай елімізде 6 миллионға жуық азаматта несие бар екен. Осы орайда Қазақстанның екінші деңгейлік банктерінде несие пайызын төмендетуге ықпал ету. Бұл өте маңызды мәселелердің бірі. Тағы да айтып өтем, шағын және орта бизнесті дамыту кез келген жағдайда қаламызда, өңірімізде кәсіп тоқтап қалмауының алдын алу. Тағы да айтар болсам, жастарды қолдау, үздік стартап жобаларды қаржыландырып отыру. Сондай-ақ Түркістанда мемлекеттік тілді барша меңгерген, бұл басқа өңірлерге қарағанда өте жақсы көрсеткіштердің бірі біздің мекенде. Дегенмен қаламызды болашақ туризм эпицентріне айналдыру үшін көп мемлекеттік мекемелерде және жұмыс жасайтын қызметкерлерді және жастарды ағылшын тілінің базалық курсына үйретсек. Екінші турда үміткерлер қоғамдағы аса өзекті мәселелер жөніндегі сұрақтарға жауап берді. Қазақстан халқы ассамблеясының өкілі Икрам Қасымжанов қоғамдағы ұлтаралық қақтығыстарды қалай реттеу жайына тоқталды. Жаңағы ұлтаралық татулықтың қазақстандық моделін насихаттау дегенде ең соңғысы кесе Шорнақ ауылында болып өткен көңілсіз оқиғаға мен облыс әкімі Құмырзақ Естайұлы Шөкеевпен бірге барып халықтың арасында үгіттеу насихаттау жұмыстарын өткізіп ауылды тыныштандырып әйтеуір орнына қалпына келтіріп қайттық. Бұл бірінші рет емес. Бізде енді білесіздер, кейбір кезде әлеуметтік салада анау көшеде жол таласып қалғандар болады, кезек таласып қалғандар болады. Осындай кездерде шамалы адамдар түсінбеушілікпен қарайды. Бұның барлығы идеологияның төмендігі. Біз үйде отырып бала шағамызға төзімді бол, біреу сені боқтаса оған ерегісіп айқайлама, мәдениетті бол, зиялы бол деп тәрбиелейтін болатын болсақ, ол бала әдемі көшеде де өзін тұтады, мәдениетімен ондай қақтығыстардан алысты кетіп қалады. Мен осыны айтпақшы едім. Бүгін таңда әрбір отбасы өз баласын идеологиялық тәрбиесін күшейту керек. Ұлтаралық көп этностарды бір біріне болған құрметін ізетін арттыру керек. Бұл міне біздің Сайрам ауылында да болды, оны тыныштандырдық. Сарыағашта болды. Бұлай айтып қарайтын болсақ көп ауылдық жерлерде болып жатыр. Мен осы аясында Белім Бекенбайлар 22 жылдан бері Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі екенмін. Елдің тыныштығы, халықтың бірлігі, оның ынтымағы бұл әрбіріміздің азаматтық парызымыз. Соған мен атсалсам деген үлкен міндетті алдыма қойып отырмын. Дәрігер Салтанат Үрсенованың айтуынша COVID-19 індеті елімізде инфекционист эпидемиолог мамандардың жетіспеушілігін алға тартты. Мәселен, Түркістан қаласында 4 қана инфекционист дәрігер бар екен. Өзіміздің баяндамаңызда жемқорлықпен күреске байланысты нелер қозғаған болсыз. Жемқорлықпен күресте нақты қандай қадамдар күтетін боламыз сізден? Негізі мобильді қосымша шығаруды жоспарлап отырмын. Барлық App Store және Android жүйесінде пайдалана алатын, яғни кез келген тұрғын, барлық кез келген мекемеде, кез келген оқу орындарында, медицина ұйымдарына барған кезде ол жаңағы мобильді қосымшаны алып, анонимді түрде ол кісіге шағым түсіре алады. Яғни жаңағы обращаться етіп жатқан кісінің аты жөні барлығы анонимді түрде тек қана біз білетін боламыз. Дегенмен жемқорлық болып жатқан жердегі жұмысты басты назарға алып, оны қарастырамыз. Ол жерде қандай мүмкіндіктер болады? Сіз мысалы бағдарламаны тартып аласыз телефоныңызға, одан кейін барып тек мәтін түрінде жазсаңыз болады. Егер де мүмкіндік болса суретке түсіре аласыз.
Сондай-ак диктофонга да басуу мүмкүндүктөрү болот. Ол тикелей бирден жанагы арнайы курулатын бюрого барып түшөдү. Записьтериңиз сол жерден карастырылып, арнайы акимчилик жана заң жүзүндө чара карастырылат. Өз кезегинде Мадина Абдукадирова жемкорлук менен күрөштүн оңтайлы электрондук тәсилине токтолса, Дәрбай Нәлбаев кәсипкерлерди коргоо жана колдоо жайына ойлошту. Алгачкы дебаттан соң катышуучунун бирин сөзгө тартты. Мынау биздин республика деңгээлинде осы жогору окуу орундарына байланыштуу көптөгөн проблемалар бар. Олар энди кадам-кадам менен чечилип жатır. Дегенмен энди мен өзүм оюмча биздин жогору окуу орундарын дамууна эрекше көңүл бөлүү керек. Себеби энди биздин мемлекет башын бир неси бар, айтканы бар. Кубатты өңүрлөр, кубатты мемлекет. Мен ол кисиге кошулуп отурмун да, ол кисинин айткан сөздөрүнө. Мыкты университет, кубатты өңүр, кубатты мемлекет. Сол себептен осы биздин жогору окуу орундарына көбүрөөк көңүл бөлүү керек. Себеби мына экономиканы айтып отурмуз. Экономика ол өзүмөн өзү дамымайды. Оган үлөс болуу керек. Үлөстү ким берет? Ол гылым берет. Сол себептен мынаки университеттеги гылым, казыр көбүнесе гылым биздин университеттердин жаңагы солардын базасында дамып жатыр. Сол себептен мен ойлоп отурмун, осы университетке көбүрөөк көңүл бөлүү керек. Олардын дамууна, олардын каржыландырууна, оларга мамандарды даярлап, олардын материалдык техникалык базасын дамытууна көбүрөөк көңүл бөлсө, соган мисалы мен өзүм сайлансам мажилисте, арине соган өзүм кажырлык эмгек жасайм деп ойлоймун. Үміткерлер сақадай сайланып келгені мен өздерінің де лепірген көңілдері су сепкендей басылған іспетті. Себебі дебатты бақылаушылар мен үміткерлерді қолдаушылар, бұқаралық ақпарат өкілдері күткен дебат шын мәндегі қызуғанды пікірсайыс алаңына айналған жоқ. Ескендір Ертай, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.